шымкентте санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы сотталды ол ведомствоның аудандық басқармасының жетекші маманы лауазымына жұмысқа орналастыру үшін 600 жүз теңге сомасында пара алған бұл туралы шымкент қаласы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаментінің басшысы қанат сүлейменов мәлімдеді сот үкімімен қаланың бас санитар дәрігері Әбдіман төлебаев 6 жылға бас бостандығынан айырылды оған мемлекеттік қызметте жұмыс істеуге өмір бойына тыйым салынды сондай ақ сотталушы 42 миллион теңге айыппұл арқалады бұдан өзге тағы екі лауазымды тұлға мен пара берушіге де айыппұл салынды сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ департаменттің персоналды басқару қызметінің басшысы 21 миллион теңге көліктегі санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы 9 миллион теңге және пара берушіге 12 миллион теңге айыппұл салынды олар осы департаменттің аудандық басқармасының жетекші маманы лауазымына жұмысқа орналастыру үшін 600 жүз теңге сомасында пара алғаны делдалдығы және пара бергені үшін кінәлі деп танылды